Қалайсыңдар, біздің оқырмандар. Біз бүгін киношный эффект ол бізде экранның қасында қара линияр сызықтар пайда болады. Оны біз қалай істейміз? Оны біз былай істейміз. Видео эффекты. Эффект емес, видео переходы. Преобразить, обрезать қолданамыз, және бізге қолдану керек ол қара сызығымыз қай жерде пайда болатынын қараймыз. Міне келді. Осы бұрылса маған қара сызықтар пайда болу керек. Оны біз сверху снизу дейміз да 10% дейміз. 10%. Міне қараңыздар, пайда болды. Бастан пайда болды. Бізде бұл тұрақталу үшін біз бұны көптен жабамыз. Бізде осылай шығып тұрады. Енді осыны біз жоғалтпас үшін біз бұларға мындай айтамыз. 11%. Және де біздің қара сызығымыз әдемі шығу үшін кривовидие деп осылай көрсетіп қоямыз. Міне. Енді бүкіл ісімізді қайталаймыз. Артқа қайтамыз. Мысалға, маған керек біздің. Осыны істедік қой. Біз енді бұны әдемі қылып аламыз да, мына жерден қайтамыз. Сосын өшеге қолданамыз. Обрезать. Сосын кейін тура жаңағы істеген амалдарымызды қайталаймыз. Міне. Пайда болды. Енді осыны біз құлттаймыз. Енді осыны біз құлттаймыз. Бұлай емес. Біз енді бізде бұл әдемі пайда болу үшін ол бізде и кривое везде деп көзделгеніміз. Міне осылай бізде қара экран пайда болады. Міне
айтып жатырмыз да.